Я қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды одан әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға қадірлі қонағымызда келіп жайғасты. Ендеше таныстыра өтейін. Назгүл Сұлтанова, әнші. Қош келдіңіз, Назгүл ханым. Рахмет. Көңіліңіз қалай? Керемет. Ең бірінші осылай біздің студиямызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ал енді бүгін біздің бағдарламамызға қандай әндер дайындап келдіңіз? Көбіне тақырыптық әндер ұнайды маған. Ана туралы әндер. Әке туралы әндер. Сол ана туралы әндерді бүгін шырқасақ деп отырмын. Енді қымбат көрермен, өздеріңіз байқап отырғандай, Керемет келін, Түркістан телеарнасындағы Керемет келін жобасының тележүргізушісі Назгүл Сұлтанова. Енді Керемет келін жобасында жаңағы келіндердің өз өнерін көрсету сайысы да бар. Десек те, бізде Назгүл ханымның өзі әнші студиямызға келіп, бүгін сіздерге өзінің домбырасымен бірге керемет әндерді айтып береді. Я енді кішкене әннен бұрын өзіңізбен сұхбаттасақ деп отырмын. Жалпы осы домбыраны өзіңіздің жаныңызға серік еткелі қанша жыл болды? Домбыраны бала кезімізден шертіп үйрендік қой негізі. Барлық нәрсе отбасындағы тәрбиеге байланысты ғой. Бала кезімізден өзі әкем де, анам да өнерге өте жақын адамдар. Әкемнің ақындық өнері бар, анамның да, нағашыларымның да жаңағы ән десе, өнер десе, бір иығын беріп тұрады дейді ма, не дейді. Сол сияқты өнерге жақын отбасында тәрбиелендім. Бала кезден қолымызға домбыра ұстатты. Шертіп жүріп үйреніп кеттік, әкемізден, анам үйретті негізі маған. Мәссаған, ешқандай жаңағы мектеп, үйірмелерге қатысқан жоқсыз? Менің үйірмем де, мектебім де сол әкем мен анам болды. Анам қаншама байқауларға мені апарып жетелеп жүретін, әлі есімде бала кезімнен сүйрелеп жүретін. Енді жас шыбықты қалай есең, соған солай қарай иіле түседі дейді ғой. Бала кезімде, кішкентай кезімде тіпті әжем өзімнің кимешек тігіп берген. Ол кезде киіз басатын. Киіз басып берді кішкентай етіп. Анам кішкентай бесік сатып алып берді. Сөйтті де маған бірінші үйреткен әндері әлди әлди. Әлди әні Алтынбек Қоразбаевтың. Сол жиын той жаңағы сол жерлерге алып барады. Менің қызым өлең айтады, менің немерем өлең айтады дейді. Киізімді жай жіберем, бесігімді қойып, кимешегімді киіп аламын да жаңағы әлди әлди әнін айтамын. Кішкентай кезімде сөйтіп, ол кезде білесіздер, Рабиға Аманжолова әпкеміз әнші балапан деген байқау болды ғой. Бүкіл балалардың бағын ашқан сол бағдарлама деп ойлаймын біздің бала күнімізде. Сол бағдарламаға қатысып, сол киізді арқалап талай сахнаға барған екем. Әжемнің өзі басып берген киізді кішкентай ғана. Сөйтеміз де жаямыз, жаңағы әлди әлдиімді айтып, бесігімді тербетіп айтамын да, арасында проигрыш болады ғой, енді музыкасы болады. Сол кезде тұрып алып билеп кетемін ғой. Сөйтсем күледі сахнада жаңағы көрермендер. Әй, ана баланы шошытып оятатын болдың ғой, билеген емес, ұйықтатып жайлап тұрып кетсеші дейді да. Енді баламыз ғой, жаңағы музыка билейтін жерінде билеп, тербететін жерде тербетіп, айтатын жерде әнін айтып, солай енді ата анамыздың жаңағы бақыт бағдарымен, жетелеуімен осы өнер саласында қадам бастық. Бала күнімізде де осындай жобаларға көп қатыстырды мені. Домбырада болсын, гитарада да. Сосын ауылда бізде отбасылық ансамблі болатын. Махажановтар отбасылық ансамблі өзінің заманында өте танымал еді. Бізге екі-үш үй жақын тұратын, әрі бір ауылда. Сол отбасымен бірге жаңағы ән айтып, ансамблмен бірге ән айтқан ұнайтын. Үйіне барам, үйінен шықпаймын. Бақытжан, Рахымжан деген ағаларымыз, Анар деген әпкеміз болды. Ән айтамыз, барып ямаха үйреніп алдым бір күні сол ағамнан. Жайлап ямаха тартып жүрдік кішкентай кезімізде. Ол кезде сәлем сазды бағдарламасы болатын облыстық арнада. Сол арнада тек жанды дауыста ән айтылатын еді ғой. Отбасылық ансамблмен бірінші сахнаға, бірінші телеарнаға шығуым сол әнменен шықтым. Қай жылдары? Шатаспаса, мен ол кезде өте кішкентай болдым, 7-8 жас шығар, ары кетсе кішкентай кезімде ән айтып шыққам. Содан үлкейе әр аспапқа ойнап қызығып жүрдік. Кейін ойлаймын да, отбасын құрмай тұрып та осы ауылда бет ашатын адам табылмай қалса, ямаха тартатын адам табылмай қалса, әй, Назгүл бар, сен ойнай сал, сен тарта сал деп. Сондай жерлерде кім келмей қалып, бір жоқтың артын жауып жүретін адам ретінде ше. Сөйтіп, келінің де бетін ашып кеткен кезіміз болды. Қыз бала бет ашпайды дейді, но ауылда амал жоқ, ашасың деп. Бет ашқан кезіміз болды. Сосын жаңағы ямаханы тартып тұрып сүйемелдейтін тойда ансамбль болады ғой. Ол кезде де кейде жаңағы ансамбль кішігірім жиындарда керек болып қалса, ямаханы құрып береді, оны барып
ойнап тұрам, сүйемелдеп тұрам, тойды өткізіп тұрам. Кішкентай кезімізде осындай халықтың арасында өстік, шынын айту керек. Керемет. Енді сөздеріңіз енді байқап отырмыз, ата-ананың қолдауы бәрібір ерекше болады. Әрине. Ал енді өзімізде білеміз, өзіңіздің жан-жарыңызда осы өнерден алыс емес. Оны таңдаудағы бір сондай бір не болды ма? Шарт болдыңыз ба өзіңізде? Міндетті түрде өнер адам болу керек, өнерден алыс болмау керек деген сияқты. Немесе ол тағдырдың тоғыстырғаны болды ма? Ешқандай шарт болған жоқ. Мен өзім оқу мектепті бітіргеннен кейін журналистикаға түсемін дедім. Сөйткенем отбасымдағылар ол кезде қазгу ғана бар еді. Алматыға мені қыз баласы бір өзімді жіберуге қорқты. Сөйтті де жоқ, сен Шымкентте түсесің, басқа мамандықты таңда, соған түс депті. Шымкентте түсетін болсам, мәдениет институты бар еді ол кезде, қазір Мұхтар Әуезов. Сол жерге саз және ән айту факультетіне түстім. 4 жыл оқыдым, оқып жүріп Шымкент шоу жастар театрында қызмет еттім 3 жылдай. Әрі студентпін, әрі сол театрдың әрі бишісі, әншісі, арасында актриса жаңағы рөлдер беріп кетеді. Сөйтіп өзі студенттік жылдарым сахнамен байланысты өтті десем болады. Шымкент шоуда жүрдім, мен сол жерде қызмет етіп жүргенде, мен жұбайым бір күн сол жерге музыкант ретінде жұмысқа қабылданды. Сөйтіп сол жерден екеуміз бірге ән айта бастадық, жаңағы жанды дауыста, ол сүйемелді дейді, мен ән айтам. Енді сол, қазір енді Шымкент шоу екен ғой деймін да бізді қосқан. Сөйтіп Шымкент шоуда жүріп, отбасын құрдық. Ешқандай бір шарт, өнерден болсын, ондай таңдау болған жоқ. Білмеймін, қасымда жаңағы қолдап жүрді, соныменен қалай отбасын құрғанды кейін таңғалам да, енді Алланың қалауы ғой. Отбасын құрғаннан кейін балалы болдық. Мен сахнаға, жаңағы театрға қайтып баруға мүмкіндік болмады. Енді үйде кішкене бала бар, ол кезде гастрольге шығамыз, аралап кетеміз ел-елді. Сөйттім де, мен қайтадан шықтым ғой әлгі жерде, журналист боламын мен деп. Балалы, мен журналистикаға түскім келеді, мен оқым келеді деп. Екінші мамандыққа бәрібір журналистика оқыдым. Сөйттім де, телеарнаға ол кезде аудандық телеарнадан бастадым. 2003 жылы Сайрам Ақшамы деген Сайрам ауданында телеарна бар еді, сол арнаға бардым, қабылдады, біраз стажировкада жүрдім, сөйтіп сол жерде бір жылдай қызмет еттім. Одан кейін облыстық телеарна ол кезде ШТВ деп айтатын, қазір оңтүстік телеарнасы ғой. Сол арнаға бардым, бір баламды босанып, кішкене өскеннен кейін телеарнаға тағы бардым. Енді негізгі қалауым осы журналистика болып тұр ғой. Сөйтіп жұбайым айтты, әнімізді айтып жүре береміз, жұмыс істеуіңе қарсы емеспін, қолдады, істей бер деді. Сонымен телеарнаға бардым. Ол жақта да енді аз болса да аудандық телеарнада кішкене үйренгенім бар. Қалыбек Атжан марқұм ағамыз ол кезде басшы еді. Сол кісі көрді де, жарайды, көрейік, мүмкіндік беріп көрейін, бір ай стажировкада көрейін деді. Сөйтіп стажировкаға дегені болмаса, бір екі-үш записьтерге шықтым, ары қарай тікелей эфирге шығарып жіберді таңғы бағдарламаға. Адам жетіспей жатыр, шығып үйреніңдер, көріңдер деп. Сонымен тікелей эфирге шығып, енді алып кеттім деп айта аламын, өйткені егер алып кетпесем, мен жұмысқа қабылдамас па еді. Сөйтіп сол жұмысқа қабылдандым. Аллаға шүкір, қазір осы телеарна саласында жұмыс істеп келе жатқаныма 20 жылға жуықтап қалыпты. 17 жылдай сол телеарнада жұмыс істедім. Қосымша шығармашылықты да екеуміз тоқтатқан жоқпыз. Бірге әндерімізді жаздырдық, бейнеклиптер түсірілді. Қаншама енді оның бәрі бұрынғы жаңағы архив болып қалады екен ғой. Қазір енді заманның дамуына орай әлеуметтік желіде ешқандай бейнеклипсіз ақ ән айтып танылып жатыр. Қазіргі жастарға үлкен мүмкіндік. Ал біздің кезімізде бейнеклип түсіру керек, оны жаңағы айналдыру керек, телеарналарға беру керек, оны көркемдік емес, қабылдай ма, қабылдамай ма. Енді мүмкіндік болды, бірақ Ташкент қаласында ғана түсірілетін ол кезде. Ташкент қаласына барып түсіріп келдік бірнеше клипімізді. Бізге жаңағы демеушілік танытқан жандар да болды кезінде. Екеуміздің алғашында дуэттің әндерін орындап жүрдік, жаңа Қарақат Қыдырәлі әпкелеріміздің әндерін орындап жүрдік. Кейін өзімізге авторлық әндер жаздыра бастадық. Ән альбомдарымыз жарық көрді. Солай-солай бірнеше ән жарық көрген екен, бірнеше бейнеклип те жарық көріпті. Халықтың арасында ән айтып, Аллаға шүкір, қазірде
шақырып тұрады. Сіздердің сол бұрынғы әндеріңізді айтып берсеңіздер екен деп, сол ескі әндерді әлі де ұмытпайды екен халық. Әрине. Ал енді осы алдағы уақытта сол жарыңызбен бірге тағы да бір жаңа ән жаздырып, бейнебаян түсіру бір ойда бар ма? Шығармашылықта. Жаңа әндер негізі жазып жатырмыз. Қашан шығады? Иә, жазып жатырмыз. Жылына бір-екі ән жазамыз. Енді бұрынғыдай қатты қарқынды емес. Қазір күйеуімнің өзінің жұмысы бар, мен өзімнің телеарнадағы жұмысым бар. Қазір енді біз адам өзі өсе келе, ақылы да толыса түседі екен ғой, бұрын махаббат туралы әндерді көбірек шырқайтын едік, қазір тақырыптық ата-ана туралы, туған ер, оларға өсиет дейміз арасында. Енді бір ән арқылы да әйтеуір бір пайдалы, бір ой салатындай дүние жарық көрсінші деген оймен қазір енді ниетіміз солай. Екеуміз көбіне осы соңғы жарық көрген әніміз «Әке ана» деп аталады. «Әкешім, анашым» деген Назира Оңғардың сөзіне жазылған ән, өзім жаздым. Енді сазгер, мықты сазгер емеспін, бірақ әдемейтін қазақ жоқ дейді ғой. Жаңағы өлеңдерге ән жазып, өзіміз орындап жүрген біраз әндер бар. Сол орындап жүрміз қазіргі уақытта, бірақ бейне клип түсіреміз деп айта алмаймын. Біраздан бері түсірмейміз, бірақ жаңағы телеарна арқылы концерттерге шақыртулар болып тұрады. Сол кезде жаңа әндерімізді орындап жүрміз. Жаңында айтып қалдыңыз, өлеңдерге сөз жазамын деп. Сондай бір шабыт. Ән жазамын. Ән жазасыз. Шабыт қайдан келеді? Мысалы біреулер айтады, өзім тыныш отырған кезде, бір бөлмеде қалған кезде шабытым келіп жатады дейді. Немесе біреу жаңағы табиғат аясынан шыққан кезде шабытым келеді дейді. Сіздің шабытыңыз қалай келеді? Енді бір аса бір керемет сазгерім деп айтпайып, енді шабыт деп, білмеймін былайша айтсам, бізге тақырыптық әндер, сөздер ұнай ма? Соған қарап, ана әнге сұранып тұратын өзі білініп тұрады. Осы тақырып әндер бізге керек. Мен оны шығарып біреуге ұсынып, ондай жоқ, тек өзіміз үшін. Өзіміздің дауысымызға ыңғайлап, өзімізге осы тақырыптағы әндер керек дегеннен кейін жаңағы домбырада шертіп отырып үйде ыңылдаймын, сөйтіп күйеуіме айтамын, мына осылай басталып жатыр, қалай болады деп. Сонымен ол өзінің ойын қосады, сөйтіп-сөйтіп шығарамыз. Негізі анау айтқандай бір табиғатқа барып шабыт жинап, олай қатты бір әсерде емес, өзіміздің шынайы қалауымызбен, өзіміздің даусымызға қарай шығаруға тырысамыз. Ал ендеше ең алғашқы әнді бастайық. Қандай ән? Кімнің әні? Сол жаңа тақырыптық әндер деп жатырмыз ғой. Аруана. Алтынбек Қоразбаевтың әні. Ана туралы әннен айтайықшы. Біздің әндеріміздің көпшілігі сол ана туралы, әке туралы тақырыптық әндер. Отан, отбасы. Ең бастысы енді тәрбие басы, тал бесік. Махаббаты барлығы шырқап жатыр, айтып жатыр. Ол таусылмайды, қандай тақырып алсақ та. Ең бастысы енді анаға деген құрмет, ол шексіз, әкеге деген құрмет те шексіз. Сол құрметті бүкіл аналарға арнайы лайықты дейміз және арнаймыз. Аруана деген әнді орындап көрейін. Мен домбыраны күнде қолыма ұстап жүрмін деп айта алмайын. Шертіп, өздеріңізге айтып көрейін. Кеттік. Атым шауып бас бәйгені
шауып бас бәйгені алама. Асланам сенен қуат алайым. Алдым сенен атар таңым арайым. Жігіт Сердалінің әніне жазылған, Рахым Балабиевтің сөзіне жазылған «Неге, неге» деген әнді көпшілік жиі естіп жүре. Есті әндердің бірі осы әнді айтып берейін. Ах, көңілдің ағарманым, не болып жүр саған жаным, қаншама рет ойлансам да, құпияңды таба алмадым. Қаншама рет ойлансам да, құпияңды таба алмадым. Өзің едің айдынымда, түсірмеші қайғы мұңға. Келші құрбым, кел бейлейік махаббаттың айдынында. Келші құрбым, кел бейлейік махаббаттың айдынында. Сенсіз атпас қобатаңым, сенсіз қалай гүл атамын. Жүрегімінің қалауы сен, жалғыз сені ұнатамын. Жүрегімінің қалауы сен, жалғыз сені ұнатамын. Жалғыз сені ұнатамын. Керемет. Бүгін енді ұйқыдан енді тұрып жатқан жандар болса, ұйқысын шайдай ашты деген ойдамыз, барлық көрерменнің көңілінен шықты деген ойдамыз. Енді мына жақта отырып, жаңағы өмірде тыңдау бір бөлек. Енді қымбат көрермен, сіздерге дәл осы экран арқылы қоңыр нәзік дауысты жеткізе алдық деген ойдамыз. Сізге де үлкен рахмет, Назгүл ханым, осылай алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келгеніңіз үшін. Енді бізді тамашалап отырған жандарға өзіңіздің жолдайтын ыстық лебізіңіз, сәлеміңіз болса мархаба. Барша Түркістан телеарнасының көрермендеріне әр күніңіз сәттілікке толы болсын демекпін. Есті, ескі әндерімізді, ең бастысы тәрбиелік мәні бар әндерімізді айта жүрейік. Әрине, қазақтың өнері, мәдениеті қашанда ол құнды ғой. Өзінің тарихында да өнерімен, мәдениетімен ерекшеленіп тұрады біздің халқымыз. Текті халқымыздың ұрпағы есті әндерменен өссін дегім келеді. Бұйырса, әр шаңыраққа құт береке тілеймін. Шуақты күндеріңіз көп болсын. Ал қымбат көрермен, осылай сүбелі сұхбаттан кейін, әсем әннен кейін бізді ары қарай тамаша бір керемет бейне баян жалғасын бірге тыңдайық.